Қазақстанның полицейлері жаңа жылдан бастап енді алатаяқ қолданбайды. Ішкі істер министрлігі талдау жасап, Европадағы кейелдердің тәжірибесін өзімізде өндірмек болып отыр. Осыған орай, отандық тәртіп сақшылары да көшкен бұл әдіс әлемдік стандартқа сай болуды көздейді. Қазақстан Республикасында қызыл таяқшыларды қолдануға тыйым салынған. Қазіргі таңда осы нұсқау тапсырмалар барлық жеке құрам назарына жеткізілген. Жол патрульдік полиция қызметкерлері қолымен жүргізушілерге нақты түсінікті болу үшін іс-қырықтар қолданып автокөлік тоқтатады. Қазіргі таңда тәртіп сақшылары жаңа заңға бағынып, 1 қаңтардан бастап қызыл таяқшасыз іске кірісіп кеткен. Олар халықты да үйретіп, өздері де жаңашылдыққа үйренуде. Ал бұл тұста көлік жүргізушілерінің жаңа заңға көзқарасын білген едік. Бірі жаңашылдықты құптаса, енді бірі кемшілігін алға тартады. Мен ойымша негізі жезілмен тұрған дұрыс. Өйткені көрініп тұрады, көріп тоқтатқанын білесің. Ал қазір қолмен бүйткен түсініксіз болып қалады, ол қалай? Может, жүре береміз, может, тоқтаймыз ба? Алған дұрыс шығар деп ойлаймын. Неге? Егер енді қолдар жаурамайды, қолбақпен былай-былай тоқтата береді. Жоқ, жезілмен тоқтатқан ыңғайлы. Неге? Оны көрмейді ғой ешкім, амандасып отырып па, түсінбейміз ол жерде. Дұрыс, егер де заңмен белгіленген болса, өте дұрыс. Полицейлердің қала көшелеріндегі бүгінгі кезекшілігінде біздің түсірілім топта бірге болған еді. Бас аяғы 3 сағаттың ішінде бірнеше жол ережесін бұзу фактісіне куә болдық. Ол әшін сатушы ғой, сіз өзіңіз сәл оқыған адамсыз, знаққа және жол белгілеріне қарап жүруге міндеттісіз. Сізге бір жолата ескертіп, қазір қызыл таяқшаның алынып тасталуы жүргізушілер арасында ғана емес, ғаламтор кеңістігінде де басты тақырып қайналған. Қалай болғанда да атаулы шара заң бұзушылықтардың санын азайтуға сеп болады деп сенейік. Салтанат Пердешқызы, Амантай Әуелбеков, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.